Дүбірлетіп дауылдай долы майдан даласын азат етті әскерлер бір Беларусь қаласын. Қалаға кірді жас қазақ алғылардың бірі боп, алдарынан сол кезде әлде қандай шықты топ. Қатын, бала, кемпір, шал сүрініп, құлап, қабынып, қарсы алды ерлерді сарғайып күткен, сағынып. Алба жұлба бір кемпір басса да әзер аяғын, бойына қуат біткендей лақтырып тастап таяғын, әлгі қазақ жігітке кере ашып құшағын: «Келші, ұлым, күткенім, мейірлене құшайын», – деп құшақтап, солдаттың құшарлана бетінен сүйді аңсап сағынған шын аналық ниетімен. «Күткен ұлым, жүрегім, неге мұнша кешіктің? Қорлық көріп сен жоқта естпесті естім. Жаудан шыққан зұлымды жібермесін көз жасым, тұсау боп оны шырмасын өзі жұлған ақ шашым. Әрбір талы арқан боп мойнына байлансын, әрбір бұта алдында дар ағашқа айналсын. Құртыңдар жауды, ұланым, осы менің тілегім. Өзіңнің туған анаңдай тілекшің болып жүрейін. Жолың болсын, қарағым, бар, кешікпе, уақыттар. Сендерді күтіп отырған мыңдаған алда ана бар».